Ержігіт пен Мадина тойға қызу дайындық үстінде. Ержігіт Ханзада мен Мадина қызымыз әлеуметтік желіде той көйлегін таңдаған видеолар жариялады. Сонымен қатар ержігіт Ханзада Мадинамен тойханада вальс биледі. Бірақ кейбір көрермендер Айс пен Мөлдірге еліктеп жатыр деп сынап тастады. Желідегі жұрт жарыса жазды. Өте әдемі жұп. Бақытты болыңдар. Мадина өте сұлу қалыңдық. Қазақ еліне бір батыр олды. Бір сұлу хан шайымды нәсіп етсін. Соншама өзінің қадірін кетіріп жігіттің мойнына асылып арқасына отырып тәрбие қайда. Әжесі тәрбиелеген қыз осылай болама екен. Қызға 40 үйден тию деген бар ғой. Ең бірінші тиіп алсын, сосын өзі біледі ғой. Көз сөз тимесін. Ер жігітке негізінде ақ жарқын пар еді. Өте ақылды қыз, кәсібі өте дамып жақсы көтеріліп алды. Үй машина бәрін өз еңбегімен пысықтығымен алып отыр. Ер жігітке сенуге болмайды. Қолдарына ЗАГСтың документін алмағанша сенбейміз. Тілекші болайық, тағы бір жас отаудың құрылуының куәсі болайық, қазағым көбейе берсін, деп жазды көрермендер мен қолдаушы апалар. Ер жігіт пен Мадина бақытты болсын. Жаңа маусымда қосылайықта дүркіреген дүбірлі той күтеміз.